Таңмен таласа тұрып, біздің арнамызды тамашалап отырған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Сонымен достар, дәл қазір студиямызға қонақ келеді. Ол өнер иесі әрдайым көңілді жүретін жан-жүрек сан кісі. Эстрадамыздың қарқынды дамуына үлес қосқан сегіз қырлы бір сырлы әнші ағамыз. Ол кісіні бүкіл қазақ елі керек десеңіз еңкейген қарттан алты жастағы жеті жастағы бала да біледі. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, профессор, құрмет орденінің иегері, атаңызға айналған Дос Мұқасан ансамблінің әншісі Ақжол Мейірбек бағамыз. Келіңіз, енді сізге эстрада әлеміне қалай келдіңіз дегеннің өзі әбестік. Жалпы осы эстраданың қалауына бірден бір себепкер болған сізсіз. Жалпы осы фонограмма деген әншілерге қаншалықты пайдалы? Осыдан бастасақ әңгімемізді. Енді фонограмма ол керек. Өзім мына журналист, тележурналист болғаннан кейін тікелей жаңағы концерттерден, стадион үлкен алаңдардан беретін концерттерде дыбыс деген жетпейді. Ол дыбыс миллион адам көріп отырғаннан кейін таза болу керек. Сондықтан фонограмма жазылады. Күйтабақтар жазылады, бейнебаяндар жазылады. Оның бәрі тілді реттейсің ғой, жанды дауыспен. Ал енді мынандай байқауларда, конкурстарда, фестивальдарда, сынақ ретінде сарапшылар отырады. Ол уақытта жанды дауыспен айтасың. Яғни өзіңнің көрермендеріңнің алдында, өзіңнің концерттеріңде де міндетті түрде жанды дауыспен айтасың. Көп әншілер кейбір әндерін жаңағы плюспен айтады концерттерде. Шын дауыспен, жанды дауыспен де айтады, бірақ қосымша жаңағы бір-екі фонограммалар болады. Оны көрермендер білмей де қалады. Ол жанды дауыспен айтып отырғаннан кейін дұрыс екен деп те арасында жаңа қыстырып жібереді. Өйткені ол техникаға байланысты, ол инструменттерге байланысты. Кейбір уақытта ол инструменттер концепті болмайды. Яғни бек-вокал дейді, сондай қиынырақ фонограмма, қиынырақ шығармалар болады, соны қосып кетеді. Осы мен былай ойлаймын да, әбден фонограммаға үйреніп қалдық қалдық, таза дауысқа үйреніп қалдық. Бірақ жанды дауыспен айтқанда ана айтқандай ләззат ала алмайтын сияқты қалай ойлайсыз? Осы кейбір азаматтар концертке келеді деп бекейіп, сенің жаңағыдегі шын терлеп, шын жаңағы көңілмен айтып отырған әніңді тыңдамайды. Аузымның қимылына қарайды да, шынымен айтып отыр ма, шынымен айтпай отыр ма деп. Тура бір сынаққа келгендей болады да жаңағы көрермендер. Ал енді шын дауыспенен, жанды дауыспен айтқан уақытта адам жәнеде көрермендермен біргелікке дидарласу, қауышу, солармен контактілі болады. Ол керемет. Онсыз жаңағы өтірік алдап, өтірік айтып тұрған фонограммам, ол саған өзін ләззат, рахат, сол жұмыстан саған бір пайда келтірмейді. Ашылаға, енді Дос Мұқасан ансамблінің бейтаншысыз. Жалпы қазіргі таңда қандай жоспарлар құрып жатырсыз? Алдағы уақытта құдай қаласа бір концерт беремін дегендей ойлар бар ма? Тамыздың союздың мемлекеттерінде әр әдемі қалаларында сол біргелікте достық концерттерін беріп шығып деген бір Мұрат Құсайыптың идеясы бар. Оны құдай қаласа ол айтылар. Ал енді өзіміздің Дос Мұқасанның жоспары ол жақын арада осы жаңа жылға дейін Астанада, Алматыда Төлеген Мұхамеджановтың әдемі жерұйық Асан қайғы әзәзіл батырлар жәнедегі олардың жәнедегі Асан қайғының өзінің жерұйық осы Қазақстан кейінен Қазақстан болды ғой осы бүгінгі күнді іздеп сондай талпын қаран сондай бір притча сондай бір легенда аңыз болып кеткен жәнедегі әдемі рок опера жазылған болатын ол 35 жылдай алдын біз оны рок операны біз қойдық Дос Мұқасан. Бірақ ол уақытта сол рок операны түсінген жоқ көпшілігі. Әй сен өздерің Алматы түні ләйлім шығар, әңгіме құдаша, той жиырма айта беріңдерші, не қыламыз бізге рок деп. Қазір сол рок операны мына Астанада Төлеген Мұқамеджановтың қолдауыменен, Мұрат Құсайын ағамыздың қолдауыменен, яғни әрекетімен қолдау, яғни Астана әкімшілігі Иманғали Тасмағамбеттің іс-әрекетімен. Ажала, сіздің тек қана әнші емес, спортқа жақын адам екеніңізді білеміз. Дәл қазір соны сынап көрсек, мына менің қолымдағы ұялы бірлік сіздікі болады. Егер мынау діттеген мына нүктеге тиіссеңіз, сізде үш мүмкіндік бар. Ербезек үшке дейін дейді. Келістік пе? Олай болса сынап көрейік. Жақсы. Қорқамыз ондайдан.
halkka түшүндүрүп кетейин. Ага тарайын, мынакей арзулар алмыз, экебиз ой ойномокчубуз. Эгерде мына тип деген нүктөгө тийгизген жагдайда мына уялы бирлик арзулагым деген болот. Ал эгерде тийгиз алмаган жагдайда өкүнчө карай мени болот. Сонун мен биздин арабыз менен бирге болсак. Ал отуруп калсам эчтеңе бермейби? Жаксы. Айсон, ал кетти. Так чыктым. Тур, биринчи кезекте кетти. Эгерде озго дейбиз, баспаңыз, баспаңыз. Экинчи мүмкүндүк. Kada olduğum da var. Ben söylediğimden bana tutakan, tutakan demdi. Sen Arzul Ağa, bizden stüdyomuza kelip, kasiyetli halk ben özünüzden şın ıhlasımızı bölüşkenimizde tanımda tüleyiniz aytı görseniz. Kürmetli ağayınlar, köpçülükleriniz mineki tanımda Allah'ın берген жылы нур менен уянып жумушка, кызметке, өздөрүңүздүн шарбаларыңызга, жоспарлары боюнча окууга аттанып жатырсыздар. Allah жолдоруңуз ак болсун. Мосадан аттаганда бисмиллахиррахманиррахим деп жүрүңүздөр. Бәле жала аулак болсун. Апаттан, бәле жаладан, көз суктан Кудай сактасын. Күн нуру болсун, жаксылыкка актастырганда биздин казак элибизге жооп берсин. Ауыз бешілік ынтымақ бейбітшілік болсын, амашылық болыңыздар, саламат болыңыздар, жақсы бағдарламадар, жақсы концерттерде қауышқанша аман болыңыздар дегім келеді. Ардатарайын, мінекей бүгінгізде студиямызда болған атақты әңші арамыз, Ақышыл Мейлібек ағамыз. Ардатарайын, біз бағдарламамыз әрі жалғастырамыз, сіздің арнамыз.